Саламатсыңдар ма, қыздар? Мына жерде киім ауыстыруға болмайды. Камерадан көріп келіп тұрмын осы жерге. Енді? Камера істемей қалды да, живой көріп тұра берейінші. Ағай. Ал, о, қарындасым, айта ғой. Мен батып жатсам ше, өзіңіз жасанды дем беріп, алғашқы көмек көрсетіп, белімнен уқалап сөйтесіз ғой, иә? Ту, бір ай бату керек болған обязательно. Просто жүзу білмеймін да ше. Сен жүзуді ғана білмей, басқасын бәрін біліп тұрсың ғой. Иә. Батсайық. Шашлик пашлик, салат палат, әдемі отыр екенсіздер да. Келсеңізші. Ой, қоя беріңізші. А, жарайды онда. А, бірден қайтардыңыз ба? Ондай бар емес, басқа жаққа көріп қайтайын мен. Әдемі отыр екенсіздер. Абайлап түсіре ма ана баллон? Ей, көке, оны неғып әлде қандай қылып, баяғыда бізге жүзуді үйреткен жоқ қой ешкім. Мына баллонды алып тастаңыз, осылай ұстап тұрасыз да, болды, міне, үйренеді өйстіп өйстіп. Шығатын шығар қазір. Шықпады ғой ана. Шығады ау қазір. Кім, інім? Қазір спасатель тұрады енді. Ә, бер, бері кетші. Бассейн қаншадан? Бассейн үлкендерге 1500-нан, детский болатын болса 1000 теңге. Тапчандар бар 5000-нан, үлкен тапчан бар 8000-нан. Суткаға берілетін коттедждер бар 15 000. Үлкені керек болатын болса, 50 000-дық бар. Туған күн, анау мынау ұйымдастыра бересіз. Столовой осы жақтан, сырттан тамақ алып келсеңіз болады. Адрес қандай бұл жердің? Сайрам центрден Көктерекке қарай жүресіз, Шапырашты мен Өтеміске жетпей, керемет демалыс орталығы, зона отдых қой, короче. Иә. Келіп тұрыңыз, иә. Болды. Болды. Ай, қолыңды берсін, қолың. Аман, жақсы.